Хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Тай елінен оралған отбасы жергілікті дәрігерлерді аяғынан тік тұрғызды. Петропавлдық ерлі зайыпты екі баласымен бірге екі апталық демалысын шетелде өткізіп қайтқан. Тынығу үшін Қытайға жақын орналасқан және қазіргі уақытта коронавирусқа 35 адам шалдыққан Тайландты таңдаған. Ақпанның 11-і елге оралысымен 5 күннен соң өздерінің температуралары көтеріледі. Әлсіздік дендеп, жөтел қысып, дене қызуы түспеген соң жедел жәрдемді шақырады. Арнайы жабдықталып келген мамандар отбасы мүшелерін екі көлікпен ауруханаға жеткізген. Тиісті сараптамалар жүргізіліпті. Әйтеуір әлемді дүрліктіріп жатқан қауіпті кеселдің белгілері анықталған жоқ. Отбасы мүшелері тұмауды жұқтырып алған екен. Тут же были взяты материалы. Вирусологиялық зертхана мамандары отбасы мүшелерінен тиісті анализдерді алды. Нәтижесінде олардың тұмаудың атырмен сырқаттанып қалғаны белгілі болды. Қазір әкелері бірінші қалалық, ал балалары мен анасы облыстық көппейінді балалар ауруханасында жатыр. Толық емделген соң үйлеріне жібереміз.